Ассаламу алейкум, жоғары мәртебелі қонақтар, қымбатты зиялы қауым. Армысыздары, жүз жылдық жылнаманың айтулы мерейтойына жиналған газет ардагерлері мен оқырмандары. Қош келдіңіздер! Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы аға газеттің арқалаған ауыр жүгімен алғаусыз қызметіне жоғары баға бере келіп отанымыздың бас газеті деп атаса, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы мерзімді баспасөзді жіті қадағалап, үнемі оқып, егемен Қазақстанда жарық көрген мақалалардағы өзекті мәселелер бойынша өзінің кезекті тапсырмаларын беріп отырады. Иә, ғасырлық межге келген ел газетінің мерейтойына тұңғыш президент елбасымыздың құттықтау тілегімен президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың құттықтау хатын оқу үшін сахнаға Қазақстан Республикасының мемлекет хатшысы Қырымбек Елеуұлы Көшербаев мырзаға сөз береді. Зиялы қауым, қадірлі егемен Қазақстан газетінің редакция ұжымы, бүгін қазақ журналистикасы тарихындағы ерекше күн, өйткені еліміздің баспасылымы егемен Қазақстан Республикалық газетінің 100 жылдық мерейтойы тұтастай ұлттық руханиятымыз үшін толағай белес тұрпалы мереке. Иә, осыдан бір ғасырдан астам уақыт бұрын жаңа фильмде көрсетілгендей Ахмет Байтұрсынұлы газет халықтың көзі құлағы һәм тілі деген сөзі бүгінгі таңда да ақпарат заманында өзінің өзектілігін жоймай келеді. Алғаш рет 1919 жылы Орынбор қаласында жарыққа шыққан ата басылым бүгінде еліміздің ғасырлық жылнамасына айналды. Басылым беттерін парақтағанда ұлтымыздың ғасыр ішінде басынан өткерген кезеңдері көз алдыңызға келіп, 20-шы жүзжылдықтағы ұжымдастыру, 30-шы жылдардағы ашаршылық пен репрессиялар, Ұлы Отан соғысы жылдары тың егеру және басқа да тағдырлы әрі тарихи егемен Қазақстан Республикалық газетінің 100 жылдығына арналған салтанат кешке қатысушыларға қадірлі қауым, құрметті егемендіктер, еліміздің жетекші басылымы Қазақ баспасөзінің қара шаңырағы егемен Қазақстан газетінің 100 жылдық мерейтойы құтты болсын. Бір ғасыр бұрын ұшты деген атпен шыға бастап уақыт өте басты ұлттық басылымға айналған тәуелсіз Қазақстанның ара газеті өз парақтарында тарих тағылымын дәуір үні мен уақыт тынысын бейнелеп кеше мен бүгіннің арасын жалғап келеді. Жаңалықты жұртшылыққа жедел әрі шынайы түрде жеткізіп егемен еліміздің мемлекеттік саясатының қалам оқырман арасында байыпты насихаттап ел шежіресін қағазға хаттаған байырғы басылымның бейнелі әрдайым биік. Ұлт мүддесі жолында еңбек еткен талай тұғырлы тұлғалар басшылық жасап алыптар негізін салған дәстүрді абыроймен жалғастырған егемен Қазақстан қазіргі заман талабына сай жаңғырып ғасырлық тойын жаңа жетістіктермен толайым табыстармен қарсы алып отыр. Жетекші баспасөз құралында еңбек етіп жүрген қалам иелері жоғары кәсіби деңгейден табылып басылым алдағы уақытта да халқымыздың мұрат мақсаты мен қоғам дамуына лайықты үлесін қоса береді деп сенемін. Баршаңызға зор денсаулық, шығармашылық табыс тілеймін. Нұрсұлтан Назарбаев. Егемен Қазақстан газетінің редакциясына, құрметті Егемен Қазақстан газетінің ұжымы, баршаңызды Егемен Қазақстанның 100 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл бір ұжымға ғана емес, бүкіл елімізге ортақ қуаныш. Егемен Қазақстан әуелі бастан ұлттық мүддені, елдік мұратты және рухани құндылықтарымызды дәріптеп қазақ баспасөзіне қара шаңырағына айналды. 100 жасаған газеттің егемен ел болу жолында атқарған жұмысы ұшан теңіз. Смағұл Сәдуақасов, Жүсіпбек Аймауытов, Мұхтар Әуезов, Бейімбет Майлин, Сәкен Сейфуллин, Тұрар Рысқұлов сияқты алаш арыстары басқарған басылым әрдайым қазақтың рухын биік ұстады. Газет ұжымы кеңес заманының өзінде ана тіліміз бен ұлттық сананы сақтауға, төл тарихымыз бен мәдениетімізді насихаттауға, елдігімізді нығайтуға өлшеусіз үлес қосты. Егемен Қазақстан тәуелсіздіктің елең алаңында да Шерхан Мұртаза мен Әбіш Кекілбаевтай біртуар азаматтардың басшылығымен мемлекет іргесін бекемдеуге атсалысты. Қазақстанның шежіресі бас басылымның тарихымен қатар өрбіді. Тәуелсіздік таңы атқалы газеттің әр санында елбасының барлық бастамалары мен шешімдері мемлекетте маңызы бар іс шаралар толық баяндалды. Осы игі үрдіс жаңғырудың жаңа кезеңінде жалғасын тауып егемендіктер тәуелсіздігіміздің баянды болу жолында жемісті қызмет ете береді деп сенемін. Ғұмыры ғасырмен өлшенетін газеттің торқалы тойы құтты болсын. Сіздерге зор денсаулық, шығармашылық шабыт және толағай табыс тілеймін. Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Қазақстан Республикасы
газетінің ұжымына, баршаңызды еліміздің басты басылымы «Егемен Қазақстан» газетінің 100 жылдық мерейтойыменен шын жүректен құттықтаймын. Бұл газетті біз ұлттық рухтың ұшқынан бастау алып, бүгінгі «Егемен Қазақстанға» дейінгі бір дәуірдің айнасы, бір ғасырдың шежіресі деп білеміз. Елбасына күн туған, әр ер тағдыры сынға түскен уақыттың өзінде де басылым ұлттығынын жеткізуге, жақсылықтың жаршысы болуға ұмтылды. Еліміздің бас газеті «Егемен Қазақстанның 100 жылдығы» ұлт руханиятының тойы. Осына ғасырда біздің ұлтымыз талай сындарлы кезеңдерді тоқырау мен өркендеуде, қайшылықтар мен үйлесімдіктерді, қиындықтар мен жеңістерді басынан өткізген болса, газет те елмен бірге жасампаздықтың алғы шебінде жүрген ақиқат. Елбасы Қазақстан Республикасы тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жаңа өзінің құттықтауында да айтты, жаңа тәуелсіз мемлекетіміздің іргетасын қалап, оны дүниежүзілік қоғамдастықтың белсенді мүшесі ету жолында бұқаралық ақпарат құралдарының тікелей «Егемен Қазақстан» газетінің орнын өмір өткелдері сұхбат кітабында тағы басқа еңбектерінде айтып жүр. Газет шежіресі ұлт шежіресі. Газет жұмысын ұйымдастырып халыққа жарияланған алғашқы шығарылымдарда ұлттық сананың, ұлттық мүдде мақсаттың өзегі білімсіздіктен арылып, білімділік құндылықтарына ұмтылу болғаны өсу жолдары. Мемлекеттік тәуелсіздігіміздің арқасында келген рух бостандығының бағасы өлшеусіз екендігін насихаттауда газет еңбегі орасан. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісі төрағасы Нұрлан Зайроллаұлы Нығматулиннің сіздерге ұжым газет ұжымына оның бас президенті Дархан Қуандықұлына арналған құттықтау лебіздері. Осы құттықтаудың ішінде жағымыздың бәріміз айтылған елбасы менен президентіміз айтқан тілектердің бәрі жинақталған, соны Дархан Қыдырәліұлына тапсыруға рұқсат етіңіздер. Рахмет. «Егемен Қазақстан» газетінің ұжымына, еліміздің бас басылымы «Егемен Қазақстан» газетінің қызметкерлері мен оқырмандарын газеттің 100 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Басылымның әр саны, әр мақаласы халқымыздың тыныс тіршілігін айқын көрсетіп, мемлекеттік бағдарламалар мен реформалардың маңызын қалың көпшілікке дер кезінде әрі сапалы жеткізуге атсалысып келеді. Ғасырлық шежіресі бар газетті ойы тұшымды, қаламы қарымды, жазғаны жалынды журналистердің ордасы деуге болады. Себебі сіздер билік пен бұқара арасындағы алтын көпір болып, тынымсыз еңбектің арқасында оқырманның оң бағасын алып келесіздер. Ізгі ниетпен Қазақстан Республикасы парламент сенатының төрағасы Дариға Назарбаева. Зиялы қауым, құрметті жоғары мәртебелі қонақтар, биыл тарихы терең, мәртебесі зор, беделі үлкен егемен газетіміздің мерейтойы 100 жылдығы, сонымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл қара шаңырақ деп жатырмыз. Қара шаңырақ деп неден қара шаңырақ болады? Бір ғана баспасөз. Бұл осы газетте жұмыс істеген азаматтар мен тұлғалардың арқасында. Сондықтан мен егемен газетіне, ұжымына осы қара шаңырақ брендін, қара шаңырақ стандартын қалыптастыруды жалғастыру, қарапайым журналистерден тұлға шығаруға тілектеспін. Интернет болсын, интернет телевидение шығып жатыр. Соған қарамастан әрқашанда жаңа белестерге, жаңа шыңдарға жер беруіңізге мен үшін жүктен тілектеспін. Рахмет. Дәуірі мәселеге ортақ екенсеңіз, рұқсат етсеңіз.